Елімізде 700 мыңға жуық мүмкіндігі шектеулі азамат тұрады. Жарымжан жандар өздерін қоғамның бір мүшесі ретінде сезіну үшін барлық жағдайды жасау мемлекет алдындағы негізгі міндеттердің бірі. Мүмкіндігі шектеулі жандарға қолайлы орта қалыптастыру үшін қалалы жерлерді олардың емін-еркін қозғалуы үшін ыңғайлы ету керек. Ол ғимараттар мен қоғамдық көліктерді жасақтау ғана емес, сондай-ақ басқа да көптеген қызметті оңтайландыру, яғни аталған топтағы азаматтарымыздың тұрмыстық мәселелерін толығымен шешу қажет. Алмаз Ержанның денсаулығы 22 жасында сыр берген. Бір емес, бірнеше диагноз қойылды. Шорбуын, полиартрит, қызыл жегі және тағы бірнешеу бар. Барлығы тісінің түсуінен басталып, соңы арбаға таңылумен тынып отыр. Жас жігітке жаңаша өмір сүруді үйренуге тура келді. Бірақ басына түскен ауыртпалықты көтер алған азамат белсенді өмір сүруді таңдаған. Бұл күні Қазақстанның 100 жаңа есімінің тізіміне еніп, жарымжан жандардың әлеуметтік, тұрмыстық секілді мәселелерін жан-жақты көтерумен айналысып келеді. Біздің негізгі қызметіміз мүмкіндігі шектеулі азаматтарға жасалып жатқан мүмкіндіктер жайлы ақпарат жеткізіп хабардар ету. Сол үшін инва.кз деген ақпарат порталын ашып, онда әлеуметтік жаңалықтарды жазып отырамыз. Бір жыл бойы сәтті жұмыс істеп келеміз. Их проблемы, их жизненные ситуации. Мүмкіндігі шектеулі жандарға қатысты барлық өзгерістер, солардың мәселесі мен жәрдемақы алу тәсілдері және басқа да өзекті проблемаларды ашып жазамыз. Тем самым мы транслируем на аудиторию. Алмаз Ержан мен оның Еламан инновациялық жобалар қоры командасы түрлі бағыттар бойынша жұмыс істейді. Әр түрлі бастамаларды қолға алып, өз жолын таба білген. Қоғам белсендісінің айтуынша, елімізде ынта жігеріңді салып тұрып, жұмыс істейтін салалар жетерлік. Бұл күні мемлекеттік сатып алуларға қатысты мәселе көп. Ол барынша ашық әрі әділ жүргізілуі керек. Себебі небір алаяқ компаниялар мүмкіндігі шектеулі азаматтардың атын жамылып, жағдайды шиеленістіріп отыр. Жарымжан жандарға қолжетімді ортаны қалыптастыру мәселесін түрлі дөңгелек үстелдерде көтеруден жалықпаймыз. Нұр Отан үкімет сияқты жерлерде де төбе көрсеттік. Әлеуметтік желінің де бар мүмкіндігін пайдаланып, жарымжан жандар жайлы айтамыз. Говорим про проблемы. Кестеде тұрған кезек күттірмес мәселелердің бірі қалалық ортаны мүмкіндігі шектеулі жандарға лайықтап жасау. Өйткені мүмкіндігі шектеулі азамат үйінен шыға сала, оны ешкім шеттетпейтінін сезіну үшін қолда бар ресурстарды қолдану керек. Әкімдіктегі қызметкерлер қатарында мүмкіндігі шектеулі азаматтардың болғаны бірер мәселені шешуге көмектеседі. Қала құрылысын жоспарлайтын, сызатын орындарда да осындай жандардың болғаны артық етпейді. Неге? Себебі алда іске асатын бастамаларды қағазға түсіргенде, ақылдасқанда жоғарыда аталған мамандар кейбір жайттарды ескеруді еске салып отырады. Арбаға танылған азаматтардың бесік арбамен далаға шығатын аналардың мәселесі үнемі идея ішінде болады. Міне, осы арқылы қорталанған мәселелер шетінен шешімін таба береді. Мүмкіндігі шектеулі азаматтың қандай болатынын, қандай ауыртпалығы бар екенін Нұр-Сұлтан қаласының тұрғыны Александр Хоркин де жақсы біледі. Себебі өзі арбаға таңылған, бірақ жасымайт, мойымайт, керісінше белсенді өмір сүруді мақсат етіп, алған бетінен қайтпай өмір сүріп келеді. Ол өз саласын тапқан азамат және алдына қойған мақсатын, өзіне артылған аманатты абыроймен арқалап келеді. Я получил инвалидность в 2001 году. Мен 2011 жылы апатқа түсіп жарымжан атандым. Содан бері біраз уақыт өтті. Алғашында қиын болғанын жасырмаймын. Ол жағдайдан шығу керек болды. Қолды бір сілтей салғын келетін кездерді өткергенім жасырын емес. Алайда маған жұмыс ұсынды, көңіл бөлді. Соның арқасында бойымды тіктеп, жағдайыма баға беріп, ортама көмектесем деп барымды салып келемін. Научился сам делать, и вот работаю, помогаем людям. Кейіпкеріміздің айтуынша, елордада жарымжан жандарға жағдайдың жасалу көрсеткіші жыл санап артып келеді. Пандусы бар автобустар, жолдың жиегі, арнайы белгілердің орнатылуы, дыбыс қойылған жол жүргіншілер орнының жасақталуы. Мұның барлығы кедергісіз ортаға бір қадам десе болады.
Уже 11 лет работаю в Казахской конфедерации инвалидов. Казахстандағы жарымжан азаматтардың конфедерациясында қызмет атқарып келе жатқаныма 11 жылдан асты. Осы уақыт аралығында бұрын кіріп шығуға қиындық тудыратын мекемелердің бұл күні бөле жармай барлығына есігі ашық екенін көргенде қуанасың. Нас делают удобство для всех. Мүмкіндігі шектеулі азаматтардың мәселесін мемлекет тек бір жақты шешіп жатқан жоқ. Бұл игі іске қоғамдық ұйымдар мен өнертапқыштар да қосылды. Соңғылары жүріп тұруы қиын азаматтарға түрлі жаңашылдық ұсынып жатыр. Бір ғана мысал, ол 72 сағаттық мейкатондар. Ол жерде бас қосатын жоғарыда атаған өнертапқыштар, инженерлер мен түрлі мамандар мүмкіндігі шектеулі жандарға арнайы құралдар мен түрлі бастамаларды ойлап табады. Әрине, негізгі мақсаттың бірі жарымжан жандардың негізгі деген мәселелерін шешу. Бұдан бөлек жобаның аясы кең. Осындай бастамалар арқылы әлеуметтік салаға бағытталған кәсіпкерлікті дамытсақ деген ойымыз бар. Мейкатон жобасы ел аумағы бойынша бір қатар жерде ұйымдастырылды. Үш күндік марафонның қорытындысы бас қалада өтті. Ол шараға өнертапқыштар, мемлекеттік орган өкілдері, қоғамдық және халықаралық ұйым, бизнес өкілдері мен жарымжан азаматтар қатыса отырып, дайын жобаларға баға берді. Олар үш күннің ішінде бір дүние жасау барысында барлық қолдауға ие болады. Біздің инженерлер ақыл кеңес беріп болысады. Бұл үлкен істің алғашқы қадамы. Әрі қарай жетілдіре түсіп, Назарбаев университетінің бизнес инкубаторына тапсырады. Бұл тек қана қағаз күйінде қалып қоймайды. Әбден ой елегінен өткізіп, іске асырып, кейін әлеуметтік салада қолданысқа енетіндей, қаражат көбіне айналатындай жобалар десек қателеспейміз. Қарапайым мәтінді Брайл қарпіне ауыстыру. Экзоскелет прототипі, көзі нашар көретіндерге арналған сканер. Құлағы дұрыс естімейтін адамға қауіп туралы хабар беретін құрылғы. Бұл мейкатон алаңында қолға алынған әлеуметтік маңызды жобалардың бір парасы ғана. Тағы бір ерекше бастама электронды арба. Оның артықшылығы сол, мүмкіндігі шектеулі азаматтарға қалада қатынауға өте ыңғайлы. У нас получается усовершенствованная электрическая инвалидная коляска. Мүмкіндігі шектеулі азаматтарға арналған электронды арбаның артық тұстары көп. Алысқа шыққанда таптырмайтын дүние. Құрылғы 6 бірдей қалыпта қызмет көрсетеді. Салмағы жеңіл, алып жүруге кедергі тудырмайды. Яғни, мүмкіндігі шектеулі азаматтың жағдайы барынша ескерілген. Әрбір команданың өзінің нит-новері болды. Ол жарымжан жандардың жағдайын, проблемасын бір кісідей білетін адам. Яғни, құрылғы жасаушылар нақты бір кісінің мәселесін шешуді қолға алып жобасын пысықтаған. Және мүмкіндігі шектеулі жандардың денсаулығына қарай отырып, соған сай өз техникаларын сайлаған. Біз өзіміздің мүмкіндігі шектеулі азаматтарға арналған арбаны нақты Нидноуэрге арнап жасадық. Оның отбасы, жұмысы, яғни басқа тірліктері жетеді. Ары бері біраз жүреді. У него большое расстояние, и чтоб каждый раз, вот, допустим, не пользоваться услугами. Сондықтан қайта-қайта инватаксидің қызметіне жүгіне бермеу үшін өздігінен барып қайтуға біздің құрылғы жарап тұр. Бұған қоса қауіпсіздік мәселесі бірінші орында екенін де ұмытқан жоқпыз. Уверенный, допустим. Бұл жарымжан жандардың жүріп тұруын жеңілдетіп, өміріне өзгеріс енгізуге бағытталып жатқан көптеген жобалардың бірі ғана. Жобаны қолға алғандардың идеясы 70% жағдайда өмірде іске асып, қолданысқа еніп жатады. Кейбір құрылғы жарымжандарға беріледі, енді бірі жетілдіруді қажет етеді. Жаңа технологиялардың бір артықшылығы сол, адамдардың өмірін өзгертіп, жаңа мүмкіндіктер сыйлайды.